Жер шарымыз ғажап. Әлемде неше түрлі мистикалық орындар, әдемі қалалар, ерекше табиғат және әртүрлі ақылға қонбайтын дүниелер жасап, өздерінің өнерлерін тәнті ететін адамдар бар. Бірақ төмендегі біз тізімге қосқан адамдарға қарап, фантастикалық фильмдер рас па деп қалуыңыз мүмкін. Can I pull it? Резеңке бала. Мұндай лақап атты әлемдегі ең иілгіш адам Джасприт Сингх Калра алып отыр. Бұл жігіт Гиннес рекордтар кітабына енген. Ол басын 180 градусқа айналдыра отырып, барлық анатомия заңдарын жоққа шығарып отыр. Оның үстіне бұл қозғалыстар оған оңай берілетіні баршамызды таңғалдырады. Жуынбайтын адам. Иран тұрғыны Аму Хаджи 60 жылдан астам суға түспеген. Ол егер суға түссем, міндетті түрде ауырып қаламын деп ойлаған. Сондықтан суға мүлдем жоламайды және адамдардан бөлек тұрады. Жастық шағындағы бір оқиға осындай салдарға себепші болған. Ирандық Гиннестің рекордтар кітабына енгізілген. Компьютерлік есте сақтау. Джилл Прайс осы күнге дейін өмірінде болған оқиғасының бәрі есінде. Оның жады есептеуіш машина сияқты барлық ақпаратты жинап, ойша сақтайды. Мұндай қабілет Джилдің бойынан 12 жаста байқала бастаған. Бүгінде Джилл әлемдегі есте сақтайтын ең мықты адам.